Tahtakopar rayonu orayından uzakta jaylaşkan Marjankol makam puhralar jıynında 523 adam 110 şağınrakta tanıştatu jasap kelmekte. Bul aymaq turgunların uzak jıllardan berli kıynap keatırgan mesele bul işki jollardın jaramsızlığı, şimlik su ham elektr energiyası taminatındağı maşkalalar. Rayonda ötkerilgen köşpelik kabılauları da puhralar ayni ısı meselelerde Özbekistan Respublikası Prezidentinin Tahtakopar rayonundağı halk kabılauxanasına müracaat etken edi. İşki jollar jazda şağ orpan toprak, kısta bolsa batpaqtan maşina tüwe adamın өзі жүруі қиын еді. Жылдар дауамында бұл машқаланы шешу үшін бармаған есігі хабарласпаған адамы қалмаған бұқаралардың мүшкілі терең үйренулерден соң ұнамлы шешілді. 2,5 километрлі ішкі жолларға құм шебін араласпасы төтеліп, 5,5 километр су тармағы жаңадан тартылды. Marjan köllerinin және бір үлкен машқалаларының бірі бұл ішімдік су мәселесі еді. Яғни аймақ тұрғындары міне өздерінің үйлерінен 500 метр қашықтықта жайласқан артезиан құдықтарынан суды тасып ішетұғын еді. Ал енді жаңа экостанциясының құрылуы менен су мәселесі ұлма бұл машқала ұнамлы шешіліп, әр бір шаңарақта жаңадан кранлар құрылмақта. Сондай аймаққа жаңадан заманауи сип кабельдер тартылып, таза трансформатор орнатылмақта. Енді ауыл адамларының электр энергиясының да машқаласы болмайды. Біздің Маржанкөл ауылы район орайынан 27 километр қашықтықта жайласып, ауылда бұрын көптеген қиыншылықтарымыз бар еді. Халықтың мұражаты, халық қабылдауына ескерілген алда биыл көп жұмыстар істеліп жатыр. Мәселен, қазір негізгі ауылымыздың орайлық көшелерінің бәріне 2,5 километрде шебін төселіп, жол жақсарды, ауылға водопровод линиялары тартылып, тегенді бүгін ертең міне ауылға таза ішімдік суын жіберу алдында тұр. Міне ауыл халқы да осы істеліп жатқан мемлекетіміздің бөлген диққаттарына рахметін айтып жатыр. Осы жылдың 14 сентябрь күні президент администрациясы һәм халық қабылдауханалары тиісті министрлік басшыларының қатынасында өткерілген көшпелі қабылдауда Қараөзек районындағы 8-ші санлы Ұлыма орта білім беру мектебінің жемаяты компьютер жетіспеушілігі мәселесінде мұражат еткен еді. Арадан көп өтпей мектепке жаңадан 16 компьютер алып келінді. Мұражаттан соң мектепке жаңа радиоузелде алып келіп орнатылды. Енді оқушылар бос уақытларында осы жерге келіп, еркін өз талантын қабілетін көрсетуі мүмкін. Бабам ғайбар, кісі болған. Кеулі ақ, қалпаға қара, жау менен көп ісі болған. Райондағы ғарисізлік Гузары мәкам құралар жиыны Бердақ көшесі тұрғыны Қалбай Айтмұратов көшпелік қабылауда ішімлік су мәселесінде мұражат еткен еді. Арадан 2 ай уақыт өтті. Енді ішімлік су мәселесінде машқала жоқ. Аймақ тұрғынлары да мінеддар. Халықтың су ішіп отқан тұрбасы 1984 жылдары құрылған тұрба. Кейін ол тесіліп әр жерден авариялық ахуалар болды. Бір үйде ақса, екінші үйде ақпайды. Сонсын қоңсылар біреу-біреуіне тасымалы болып, ауыз суға қиын болды. Сонан кейін көшпелі қабылдау өтті. Сол қабылдауға барып ілтимас қылдық. Олар сол тиісті тараудың қызметкерлеріне тапсырмалар беріп, ол жігіттерім сол уақытында бітіріп береміз деп бір ай өтті. Бітіреміз деп бір ай емес, 20 күннің ішінде су салманы қазып, турбаларды жатқызып, сол тиісті қожалықтар бәріне тартып берді. Су жақсы ағып тұрды, әзі адамлардың ешқандай машқалар жоқ, бәрімесе ойдағыдай халықтың алғысы мол. Шымбайлы Апиза Жумамұратова үй шарайатында тігушілікпенен шұғыланатұғын еді. Ол кредит алып кішігірім цех ашу ниетін көшпелі қабылауда білдірген еді. Нәтиже болса сіз көріп тұрғандай. Үйде бір 4 ай аштым да бұны тігушілік істеген. Қабылауханаға барып, мен өзімнің пікірімді айттым. Қайыл қыздардың фондынан жеңілдетілген 15%-лі кредит бар екен. Соған жәрдем беріп жіберсеңіз деп ілтимас етіп барып едім. Бір айдың ішінде бітіріп берді. Банктен 30 миллион 15%-лі жеңілдетілген кредитті алып беруге қабылдауына жәрдем бердім. Жұмысты бастап жатырмыз. 30 миллионға мына машиналарды алдым. Мына жұмысы отқан қыздарымыз бар екен темір дәптершеде. Содан бір 5 қызды жұмыспен тәмінледім. Бердақ мәкам құралар жиынында болса, электр энергиясын жеткеріп беруші бағаналарда машқала бар еді. Мұражаттан соң болса, ескі ағаш бағаналар заманауи бетон бағанаға алмастырылды.
Оржап макам пухралар жыйыны тургунлары болса, ишимлик суу маселесинде узак жылдардан берли көп машкалага туз келген эди. Аныгыраак жыйындагы Матсапаев көчөсү тургунлары районда өткөрүлгөн көчпөлү кабылдоодо тийиштүү тарап башчыларына мүрөжөт этип, бир айдын ичинде ар бир шаңыракка ишимлик суу жеткирип берилди. Энди адамдар узак жерден шелеклеп суу тасуу шарт эмес. Суу көп жылдардан бери ушу ишимлик сууна кыйналатын эдик. Суу өзүбүз мына үйдө көлүк бар. Соң мен баламыз канистерлерді салып, артына 5-6, 4-5 канистерді салып, соң мен басқа тұрмысқа шығып, қожалық болып кеткен қызлардың үйінен кезеклесіп алып келетін еді. Кран біздерде уақытпенен ағады, ұлма районымызда. Сол звонок етіп сұраймыз, краныңыз ақты ма? Ол ақты. Тез баруымыз керек, жетуіміз керек, бір сағат ішінде алып үлгеруіміз керек. Сөйтіп алып келеміз көлікпенен, сонда етіп ішіп отырдық. Ал енді мына кірге, қол жууға, жуынуға оған құдық бар, алысырақта. 200-300 метр жерде тасыймыз инағашылап. Басба кран бұл қазып көрдік жер кран. Хамме қожалық, мына һәр бір қожалық өзінің үйінің қасынан екі жерден, үш жерден қазып көрді. Ашы су шығып кете береді. Енді ашылығы соншелді, егінге де болмайды. Малдың алдына қойсақ, мал да ішпейді. Өзім үш жерден қаздырып көрдім. Үшеуінен ашы су шығып кетті. Пайдасы жоқ, қайттан не қоя береміз. Тұрыпты әр жерде, әр жерде тұрбалар, тастаған тұрбалар жердің астында тұрыпты. Сол қиыншылықты көріп келіп едік. Міне енді қуаншылымыз соған. Мұражат ешқашан жерде қалмайды. Тәбарсыз қалмайды. Өткерілген көшпелі қабылауларда білдірілген мұражатлар адамлардың тұрмыслық машқала һәм мұқтаждықтарын шешу, халықпенен ашық тұрудан-тұры байланысты күшейтуге қызмет етеді. Ахметлісі инсан мәпі оның жақсы һәм лайықлы тұрмыс шарайатында жасауға қаратылған басламалар еле давам етеді.